Ел тәуелсіздігінің 26 жылдығына орай Көкшетауда неке сарай ашылды. Бір жарым жылда бой көтерген нысанның құрылысына облыстық бюджеттен 800 миллион тенгеден астам қаржы бөлінген. Салтанат сарайы қазір облыс орталығының көркін келтіріп тұр. Жас жұбайларға да ыңғайлы. Бұрынғы ахаж бөлімі ескі ғимаратта орналасқан еді. Ал жаңа сарайда неке қию рәсіміне қажетті барлық жағдай жасалған. Нысанның ашылу рәсімінде отау тіккен 10 жас жұбайға облыс әкімі Мәлік Мырзалин неке куәлігін табыс етті. Ал жастар әрине қуанышты. Тіпті кейбірі неке қию рәсімінің күнімен үйлену тойын осы сарайдың ашылуына қарай белгілеген. Мы очень рады, что наши ожидания оправдались. Біз өте қуаныштымыз. Осы күнді көп күттік. Жаңа сарай өте керемет. Дизайнерлі сәулетімен сәніне біраз күш салғаны көрініп тұр. Бәрі әдемі. Осында жерден неке қидырып отырған біз де бақыттымыз.